Әл-Фараби полиция бөлімінің қызметкерлері кешкі уақытта ересектердің қарауынсыз жүрген жеткіншектерді анықтау рейдін өткізді. Олар жасөспірімдер көп жиналатын орындар, ойынхана және саябақтарды тексеріп, түнде көше кезіп жүрген жастарды анықтады. Әл-Фараби полиция бөлімінің ювеналдық полиция тобының қызметкерлерімен жедел профилактикалық іс-шарасы барысында бір топ жасөспірімдер тексеріліп, оның ішінде бір 17 жасар жасөспірім алкоголь мас екенін анықталып, сараптамаға келіп, сараптамадан өткізілді. Арада біраз уақыт өткен соң оқиға орнына ұсталған жеткіншектің анасы да келіп жетті. Наркодиспансердің дәрігерлері жеткіншектен сынама алып, оның жеңіл дәрежеде мас екенін анықтап берді. Бұдан кейін полиция қызметкерлері жеткіншек пен оның анасын үйлеріне жібер дегенмен анықталған жасөспірімнің анасына ескерту жасалып отыр. Егер мұндай жағдай тағы да қайталанса, түнде ата-анасының қарауынсыз көшеде жүрген жасөспірімдердің ата-анасы ірі көлемдегі айыппұл төлейді. Түнгі сағат 1-лер шамасында полицияның кезекші бөліміне Рашидов көшесіндегі Спартак кафесінде атыс болған жайлы суық хабар түседі. Кафе қызметкерлерінің айтуынша, клиенттер мен кафенің күзетшісі арасында ерегіс туындап, соңы төбелеске ұласқан. Сөйтіп, бұзақылардың бірі күзетшіге оқ атыпты. Оқиға орнына жедел жәрдем дәрігерлері келді. Резиновый пулемен атқан, ушибена рваная рана. В области сердца. Ага. Из него гроза еще ничего нет, обработали, оказалось. Второй тоже избитый. Ага. Масло множественное, не лирва. Ошибленные. Сейчас вы им оказали? Оказали первую помощь. Төбелес болған жерге келген полиция қызметкерлері бұзақылардың біреуін ұстап алды. Дегенмен ол өзінің әрекетін мойындаған жоқ. Қалай көрді? Ештеңе атқан жоқ. Мен бір-екі ұдар берді, кетті. Шықтым. Шықсам осына камера келіп тұр. Атқан білмеймін шықтым. Анау скорыйдағы балдар не алды енді? Мен аттым ба? Скорыйдағы балдар танымай ма? Танымайсың ба? Жоқ, вообще танымаймын скорый. Алайда жарақат алған күзетші өзіне оқ атқан адамның дәл осы жігіт екенін айтып берді. Қазір полиция қызметкерлері ұсталған азаматты Әл-Фараби полиция бөліміне жеткізген. Оның үстінен бұзақылық әрекетіне байланысты қылмыстық іс қозғау мәселесі талқыланып жатыр. Кешкі сағат 5-тер шамасында автокөлік өртенді. Бұл жайында суыт хабар Тәшенов көшесінен түскен. Қоңырау салғандардың айтуынша осындағы Audi көлігі өртеніп жатыр. Куәгерлер мен көліктің иесі өртті өз күшімен өшірмек болғанымен одан ешқандай нәтиже шыққан жоқ. Оқиға орнына бір автокөлік, сондай-ақ 8 жеке құрам жұмылдырылды. 17 сағат 20 минутта өрт сөндіруді қайтарып, 17 сағат 29 минутта толық сөндіруді. Өрт барысында зардап шегушілер жоқ, қазіргі таңда өрттің шығу себептері анықталу үстінде.